Кешіріңіздерші, құдайға ренжімеңіздерші. Мұздай су алып беріңдерші, бар тез-тез. Жай ма? Қайнаған шайды төгіп алдым. Бұш жүгіш. Той жиындарда жүретін қайнаш, братан. Көке, риза болыңыздар. Су пу бәрін әкеліп қойдым магазиннен. Жаңа магазин жабық еді ғой? Білмеймін ғой, ашылып кетті ғой. Палаттың астындағы шалдарға айтсаңыздаршы, мен официант құсап жұмсап отырмын, қайта-қайта би. Енді сенен жақсы жоқ қой, айналайын қайным ол. Сол кісілердің батасы деп жүрік қой, бірақ. Палау дайын болды ма? Сөйтші жаным. Шайды алып келіңдерші. Аңсаумен сені тапты күн, Лейла, Лейла, қалқамай. Қайнаш, жылдық ас па бұл? Тәтем ай, тәтем. Жеңше, бір саныңыздан берсеңші, ұрып алайын да. Әнеме, кешірші, енді білмей қалдым мен. Мен сұрасам, тауықтың санын сұрадым, аға, ұратындай нәрсе емес ол. Енді сол санды алшы сен. Желание жоқ уже. Тауықтікін айтамын. Тауық бар, болды. Есіктің алдында тырнақ алып отыратын погода болып тұр ғой мынау, иә? Ауылдағы қызықтар. Шелектерге су құйып қоймайсыңдар ма? Қаңырап тұр ғой бәрі. Кимейтін аяқ киімдерің бар болатын болса, әкелсеңдерші, баня жағайық та. Сосын шөп түсіп тастау керек еді. Дәрілі әпересің ба? Мұздай қара тошкасы бар. Иә, әперем. Давай, жүр. Я, мынаң бұзау ем қойып, кешке қара шай ішіп оттай. Сүт жоқ, айран жоқ. Банядан шыққан сен ба қазір? Балаларыңды жинап кетпейсің ба? Шашылып жатыр ғой. А, ей. Кеше күзір айтты, тұздардың бәрін жинап алып, мына көтіңнің астына тығып отырсың сен. Таста, таста деп отырмын ғой. Екі рет голый қалды. Ит шығыс, ит шығыс, ит шығыс, тұр. Мен врач киесің, молодец. Болды, жеңдің, жеңдің, молодец. Мына лезвені қазір ше нанға қосам да ана Қуаныштың итіне беремін. Қауып алды ма сені? Мен қапқан жоқ, бірақ біреуді қабады ғой. Ит дегенді байлап қою керек қой, апасы оқы, немене біле ғой? Ауылдың айқай көшесін. О, братан, кесі, сата аласың ба? Болмаса екінші қатын аласың ба? Деп қой, кесі, брат. Саудагерсің ғой, короче. Брат, не сатып отырсың? Қауым. Көріп тұрсың ғой, брат, не сатып жатқанын? Килосы нешеден болып отыр? Көттің қышы, құшы бар. Бауырым, БМВ-ның моторы бар ма? БМВ-ның моторы ма? Е. Онда жоқ қой. Тапсай. Братан, БМВ-ға мына мотор бола ма? Болмайды. Братан, мынандай аласың ба? Оны аламын. Қатыннан тәжіні керек болады ғой. Жүзіңді айыраме. Брат, не осы? Не деп ойлайсың? Айтсаңшы енді. Білмеймін ғой мен де, не сұрап алу керек осыны. Я, мынау не осы? Осыны алсаң, мынау зор тартады негізі, осы мықты. Сен үстіңде киіміңді сатсай маған. Жұмыс киімі ғой, братан, бұл. Сатсай сен. Мә, братан. Кеп тұр, братан, от души. Давай. Менде қара-қара көзілдірік бар.